Армысыздар, жетсі орнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Бүгін Абай күні, ұлы ойшылдың туғанына 175 жыл мерейлі датаға орай еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Бас ақынға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты мақала арнады. Жазбасы Абай рухани реформатор деп аталады. Мәтінде биылғы жыл халықаралық Абай жылына айналғаны айтылады. Тек қазақ қана емес, әлем оның шығармашылығына назар аударғаны атап өтілген. Оның ілімімен әлі күнге қоғам тәрбиеленіп келеді, деді президент. Өкінішке қарай Абай айтқан бес дұшпаннан арылып болған жоқпыз. Азаматтарымыздың арасында жалқаулық пен сөзуарлық жиі кездесетіні қынжылтады. Бұлар бұрынғыша тойғұмарлықтан тартынбай, күнделікті тынымсыз тірлікті дәріптеудің орнына әрбір қоғамдық оқиғадан саяси астар іздейді де отырады. Абай халықты тойтойлауға емес, еңбек етуге, рухани кемелденуге шақырды. Қасым-Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Абайға құрмет. Қазақтың бас ақынының туған күніне орай Талдықорғанда кеш ұйымдастырылды. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалында ұлы тұлға өлеңдерінің онлайн шарасы өтті. Мерекелік жиында Абай өлеңдері оқылып, әндері шырқалды. Бұл жолғы кешке Талдықорған әуендері ансамблінің мүшелері қатысты. Жергілікті өнерпаздар біртуар тұлғаның сегіз аяқ, әсемпаз болма, әрнеге айттым сәлем ғаламқас, көзімнің қарасы сынды әндерін орындады. Сондай-ақ жас ақын Мәдина Тұрдахын хакім Абайға арналған арна оқыды. Хакім Абайдың 175 жылдығы. Осы 175 жылдыққа орай Нұр Отан партиясы бұл атаулы жылды мүмкіндігінше шаралармен қамтып, шаралар өткізіп жатырмыз. Осы көктемде жылдың басында біз Абай оқуларынан жас отан арасында байқаулар өткізгенбіз. Сол байқаудың қорытындысымен біздің жас абайтанушыларымыз өздерінің өнерлерін көрсетіп, жақсы нәтиже көрсеткен. Жағымды жаңалық, елімізде COVID-19 вирусын жұқтыру өсімі тоқтады. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі мәлімдеді. Ақпарынша, Қазақстанда індеттің ілмегіне іліккендер азайған, жалпы республика бойынша эпидахуал айтарлықтай жақсарды. Өткен тәулікте 741 адам індет құрығына түсті, ал COVID белгілері жоқ 340 тасымалдаушы анықталды. 170 науқас ауыр халде жатыр, оның 41-і өкпені жасанды желдету аппаратында. Қазіргі уақытта еліміз бойынша 25912 адам коронавирустан емделуде, олардың 139-ы бала. Жалпы стационарларда 5507 науқас, ал оның 20405-і адам амбулаториялық жағдайда емделіп жатыр. Бағдат Қожахметовтің айтуынша, ең күрделі кезең артта қалды десе болады, алайда әлі де босаңсуға болмайды. Ендігі міндет вирусты жұқтыру мен болып жатқан өлімді тоқтату. Облыста коронавирус тізгінделіп жұқтыру дерек азайды. Эпиджағдайдың жақсаруына байланысты Талдықорғанда екі провизорлық орталық жабылды. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Өмірзақ Ниязбеков стационарларды кезең-кезеңмен консервациялау басталған мәлімдеді. Айтуынша, енді облыс орталығындағы әскери госпитальда ашылған провизорлық орталық жабылып, мекеме қалыпты жұмысын бастамақ. Сонымен қатар, аймақтық тері-венерологиялық диспансерде жоспарлы түрде науқастарды қабылдайтын болады. Өңірдегі стационарлар жүктемесінің төмендеуіне байланысты инфекциялық төсек саны 520-дан 490 орынға, провизорлық төсек саны 3560-дан 2541 орынға дейін қысқартылған. Айта кетейік, бүгінде аймақ аумағында ашылған провизорлық орталықтарда 1043 адам ем қабылдап жатыр. Осы уақытқа дейін дәрігерлер 4048 жетісулықты жазып қатарға қосқан. Шартарапты шолы бөтейік, бүгінде әлем бойынша 20 миллионнан аса адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 735 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 13 миллион науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Өзбекстандық талапкерлер жоғары оқу орнына түсу үшін емтиханда ашық стадиондарда тапсырады. Себебі университет ғимараттары эпидемиологиялық талаптарға сай емес. Сондықтан биылғы тестілеу спорт алаңдарында өтпек. Сынақ қыркүйектің екісі басталып, екі аптаға жалғасады. Келер аптадан бастап жергілікті билік 40 стадионды тестілеуге дайындайды. Мұнда шатырлар орнатылып, дәрігерлер мен ата-аналарға барлық қажетті жағдай жасалады. Сондай-ақ бейнебақылау камераларында қою көзделген. Ал сынақ процесі телеарналарда тікелей эфирде көрсетіледі. АКШ коронавирустан зардап шеккен америкалықтарға өтемақы төлеуді жалғастырады. Ел президенті COVID-19-дан зардап шеккендерге қаржылай көмек көрсету туралы қаулыға қол қойды. Сондай-ақ індет кезінде жұмыссыз қалғандарға да аптасына $400-дан беріледі. Тағы жыл соңына дейін азаматтар білім несиесін төлеуден босатылды. Жылдық табысы $100,000-дан аспайтын американдықтар табыс салығын уақытша төлемейді. Ал жұмыссыз қалып жалғалынған пәтер ақшасын төлей алмай жүргендер тұрғын үйден шығарылмайды. Маврикий аралының жағалауында теңізге мұнай төгілді. Оған Вакашио танкері бортының тесілуі себеп болған. Белгілі болғаны 200 тонна дизель отыны мен 4 тоннадай шикі мұнай тиеген кеме әйгілі Blue Bay мүйісі маңында қайырлап қалған. Экологтардың пікірінше, бұл арал үшін нағыз экологиялық апат болуы мүмкін. Осыған байланысты мамандар тұрғындарды жағажайда серуендеп, суға түсуден бас тартуға шақырады. Сондай-ақ суға төгілген мұнайдың зардап салдарын жою үшін жергілікті билік көрші елдерден көмек сұрап отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қазына қаражаты тиімді игерілуі тиіс. Биыл Қаратал ауданында жол жөндеу жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 260 миллион теңге бөлінген. Қаржы қалай игеріліп жатыр? Жолдардың сапасы қандай? Осы мақсатта облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторингтік тобы арнайы жолға шықты. Бұл Үштөбе қаласындағы Төлеби көшесі. Ұзындығы 1 шақырымнан асады. Осыдан 2 жыл бұрын мердігер компания Алмазем жеке шаруашылық серіктестігі күрделі жөндеуді қолға алған, істерін аяқсыз қалдырды. Нәтижесі мынау: әр жері үй орнында ойылған, тас емес қара жол іспетті. Жүрген көлік те, жаяу жүргінші де шаңға көміледі. Тұрғындар шағымына құлақ асқан жергілікті билік мердігер компанияны шүрет сотқа берген. Тиісінше сот шешім шығарғанмен жауапты тарап сот талабын орындамаған. Аударған ақшаға туа алмас ем жұмысты жалғастырған жоқ, жұмысты тастап кеткен қараша айынан бастап. Келісім шарт 2018-дің 31-не дейін, 1990-ның 31-не дейін орындау керек болатын, аяқтау керек болатын. Бірақ орындалмаған, аяқсыз қалды. Қазіргі таңда көріп отырсыздар, жол бұрынғы салған жағаны гравийный жұмыстар дейміз ғой, сол апевет салынған 2018-де. Қазір соның өзі жоқ қазір. Бұл капитальный ремонт. Күрделі жөндеу жұмыста. Бұл жерде свет жарығы орнатылу керек болатын. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг тобы бірнеше көшені аралады. Жол сапасын көріп, жүргізіліп жатқан құрылыс жұмыстарын бақылады. Жалпы Қаратал ауданында жол құрылысы қарқынды жүруде. Биыл бұл бағытта 1 миллиард 260 миллион теңге бөлініпті. Оның 895 миллион теңгесі жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 28 жобаға бағытталған. Жалпы аудан бойынша бізде жол картасымен 28 көше жасалу керек. Оған 28 көшеге бізде 3 мердігер анықталған болатын. Бүгін күнге дейін бізде аудан бойынша жолды салу үшін негізін барлығын жасап салып жатыр. Ауылдың ішіндегі, елді мекендердің ішіндегі көшелерді асфальттауға байланысты біздің ауданның күнде бақылауында ұстап отырмыз. Техникалық надзорды да авторский надзормен бірге жүріп қарап жүрміз. Биыл аудан орталығындағы 162 көшенің 8-іне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 9-ы ағымдағы жөндеуден өтеді. Тағы 8 көшеге қиыршық тас төселіп, 34-іне жол белгілері қойылады. Тексеру нәтижесінде бірнеше кемшіліктер анықталды. Яғни шұңқырлар, тиісті жол белгілерінің орнатылмауы. Осыған байланысты лауазымды тұлғаларға тиісті ұйғарым берілді. Анықталған кемшіліктерді жою бойынша. Басты мақсатымыз осы сапалы жол жобасының аясында осындай құрылыс жасалып жатқан жерлерге алдын алу барып шаралар жүргізу. Осы жол сапасы қалай салынып жатқан себептерін көру, заң бұзушылықтары орын алып жатқан жағдайда тез арада соны көрсетіп, соны жоюға арналған жобаның кеңсесінің мақсаты басты сода. Егер де кемшіліктер орындамаған жағдайда біздің тарапымыздан, біздің қызметкерлерімізден басқа шаралар қолданылатын заң шеңберінде.
Бұл мониторинг тобының облыста тексеріс жұмыстарын жүргізген 7-ші ауданы. Алдағы уақытта Еңбекші Қазақ, Кеген, Райымбек аудандарына барып, жол сапасымен қазынадан бөлінген қаржының игерілгенін тексермек. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Назарларыңызға рахмет. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.